Сәлем, достар, қалайсыздар, қалай жағдайларыңыз? Сіздермен бірге Кореяда тұратын мен Құлпынай. Бүгін сіздерге тағы да жаңа бейнежазбамен келдім. Тақырыбын көріп тұрғандарыңыздай, кәрістердің өздері де қиналып, Кореяда өмір сүргіміз келмейді, көшіп кеткіміз келеді деген себептерін сіздерге айтып түсіндіретін боламын. Және де бейнежазбаны соңына дейін көретін болсаңыздар, кәрістер неліктен кеш үйленеді, неліктен көп балалы болғылары келмейді, неліктен кәрістің атақтарындары шетелдерге көшіп жатыр, осы жайында сіздерге айтып түсіндіретін боламын. Әрине, қазіргі мен айтатын барлық проблемалар, барлық қиын жағдайлардың барлығы қай елге бармасақ та бірдей, барлық жерде бірдей болғанмен, бүгін сіздерге Кореяның жайын айтатын боламын. Ең бірінші, кәрістердің қиналып, көшкіміз келеді, өмір сүргіміз келмейді деп айтатын бірінші проблемалары, ол әрине Кореяда үй алу деп айтар едім. Құлпынай, дамыған ел ғой, дамыған ел айлықтары осынша қымбат, ақшаны жақсы төлеп жатыр, кәрістерге не жетпейді деген сіздерде сұрақ пайда болуы мүмкін. Әрине, бірақ Кореяда үйдің бағасы өте қымбат. Қарапайым адам 20 жасынан бастап, қарапайым компанияда жұмыс істеп, ай сайын міндетті түрде 1000 доллардан өзінің шотына ақша жинап отыратын болса, үй алу үшін, қолма-қол 3 бөлмелі үй алу үшін 60 жыл жұмыс жасау керек екен, 60 жыл ақша жинау керек екен. Ал егер де мен 60 жыл жұмыс істегім келмей, тезірек үй алғым келеді дейтін болсаңыз, онда 2 бөлмелі үйге тағы да бірнеше жыл жұмыс істейсіз. Ал енді жоқ, оншалықты жындысың ба, қалай 60 жыл жұмыс істеп қашан үй аласың дейтін болсаңыз, онда 30 жыл, 20 жыл жұмыс істеп, қалған 30 жылыңызды несиеге, кредитке алып, үй алып жатқан жандар да бар. Соншалықты үйдің бағасы өте қымбат. Ал кейбіреулер ертерек үйленіп, әйелі мен күйеуі бірге жұмыс істеп, бірге ақшаларын жинап, ай сайын жинап, қалғанын кредитке, несиеге алып, үйлі болып, қалған 30 жыл өмір бақи несие құйып жатқан адамдар жеткілікті. Бұл бейнежазбада не айтқым келеді? Кореяда үйдің бағасы өте қымбат. Сіздер елестете алмайтындай қымбат. Себебі бұл жақта, қараңыздар, сіздер Құлпынай соншалықты соншалық сума коттедж алып жатқан жоқ шығарсыңдар деп айтуларыңыз мүмкін, бірақ Қазақстанда үй дейтін болсақ, бізде кең-кең бөлме, бір хан сарайындай кең бөлмені көре аламыз ғой. Ал бұл жақта ондай емес, кішкентай-кішкентай үйлердің өздері, кішкентай-кішкентай бөлмелердің өздері соншалықты қымбат тұрады. Егер де сіз Сеулден, ортасынан, Каңнамнан үй алатын болсаңыз, онда мен ана бағаны айтпай-ақ қояйын. Біз мысалы Сеулдің сыртында тұрған күннің өзінде де соншалықты қымбат баға. Сол үшін де кәрістер кеш үйленеді. Өткен бейнежазбаның бірінде мен сіздерге айтқан болатын, естеріңізде болатын болса, Кореяда үйленген кезде жігіт үй алады, қыз ішін толтырады деп айтқан едім, иә? Қазір заман күннен күнге өзгеріп, енді қыз да бала да қазірге дейін жиған ақшаларын жинап, үйге талпынып жатыр. Ішін кейін толтыра береміз, қой беріңдерші деп, бірінші үй алуға тырысады. Бірақ өмір бақи үйсіз депозитте квартирада тұрып кетіп жатқан жандар өте көп. Қарт Корея апа аталардан сұрасаң, өмір бақи үйіміз болмаған деген кісілер де бар. Өмір бақи жұрттың үйінде тұрып келе жатырмыз деген кісілер де бар. Сол үшін де басымызда кішкентай ғана үй болатын болса, соның өзіне шүкір дейтін Кореяда бір сондай ел деп айтайыншы. Әрине, қанша жерін дамыған керемет айлықтары көп жер болғанымен, баспанасы жоқ, басында бір үйі жоқ ада кәрістердің өте көп екенін айтқым келеді сіздерге. Сол үшін де кәрістер кеш үйленеді. Екінші, кәрістердің Кореядан қатты көшкісі келетін келесі бір себептері, ол қиналатын бір себептері бала тәрбиесінде, бала өсіруде деп айтайыншы. Неге олай айтып жатырмын? Себебі кәрістер балаға инвестицияны өте көп құяды. Бір бала болса да, бір балаға айына садиктен, бала бақшадан бастап универге кіргенге дейінгі кететін балаға ақша өте үлкен. Мысалға, сіз садикке жібересіз, және екі қосымша, екі үйірмеге жіберетін болсаңыз, бір садик ағылшын тілі музыка немесе спортқа жіберетін болсаңыз, бір айда бір балаға жоқ дегенде 1000 доллардан артық ақша кетеді. Бұл садикте, балабақшаның уақытысында. Ал енді одан бөлек балаңыз өседі, мектепке барады, одан универге барады, бір балаға кететін қаражат өте көп. Неліктен ата-аналар балаларын үзбей бүкіл қосымшаға жібереді? Оның әрине бірнеше себептері бар. Мен оны былай айтып өтер едім. Бірінші, ата-ананың екеуі де жұмыс жасайды. Екеуі де жұмыс жасағандықтан балаға қарауға уақыттары болмайды. Таңертең мектепке апарсайды, мектептен кейін балаларды қосымшаның, курстың машиналары өздері келіп алып кетіп, түрлі қосымшаларға, түрлі үйірмелерге жібереді. Одан кейін кешке таман ата-анасымен бірге үйге келеді. Әрине, бұндай балаларға сәл жаным ашиды, бірақ ама
амал жоқ қайтеді барлық ата-анасы жұмыс істеу керек, ақша табу керек. Бірінші жағдайда осындайда жібереді. Екінші, мен өткенде сіздерге айтып кеткендей, бұл жақта өте қатты бәсекелеседі. Бәсекелескендері соншалықты, ананың баласы мына курсқа барып жатыр екен, менің балам мына курсқа жіберемін. Ананың баласы мына жерде ғой, мен балам мына жерге барсын деген бәсекелестік пайда болады. Одан кейін, әрине үшіншісі, менің достарымның барлығы ана курсқа барды, мен ғана бара алмай қалатын болсам, ана достар баланы шектетеді. Яғни баламен араласқысы келмейді, бірге ойнағысы келмейді. Содан баланың миы өзгереді. Сол үшін де кәрістер барынша баласы ортасымен қатар өссін деген мағынада бүкіл үйірмелерге, бүкіл қосымшаларға жіберіп жатады. Әрине Қазақстанда да мен естіп жатырмын. Қазақстанда да қазір бүкіл мектептен кейін барлық қосымшаларға үйірмелерге жіберіп жатыр дегендерді көп естиміз. Мен оны дұрыс деп санаймын, өйткені бала барынша кішкентай кезінен фундаменті жақсы қаланып, білімді болып өсетін болса, ертең ол баланың болашағы жарқын болады деп айтам. Әрине, барлық нәрсе ақшаға келіп тірелгенімен, балаға келгенде еш нәрсені аямасақ екен деп айтамын. Менің қазір сіздерге айтып жатқан бір балаға 1000 доллар кетеді дегенім, ол Сеулдің бағасы емес, ол Сеулдің сыртындағы бағалар. Ал Сеулде Кангнамда отыратын жандар, Кангнамда оқуға жіберетін жандар айта, оның бағасын мен сіздерге айта алмаймын. Ол жерде нағыз жарыс, нағыз бәсекелестік. Баға деген өте қымбат ұшып тұр. Сол үшін де кәрістер көп балалы болмауға тырысады. Бір баланың өзін жақсылап тәрбиелеуге, жақсылап саналы балаға өсіруге тырысады. Өйткені мүмкін емес көп бала өсіру, өйткені қаражатың мынанша кетіп тұрғандықтан. Өткенде маған біреу сұрады, сіздерде де Қытай сияқты мынанша баладан артық тумаңдар деген заң бар ма? Неліктен сіз тумайсыз, бір баладан артық туға заң жоқ бар ма не деген сияқты сұрақ қойған екен. Ешқандай да ондай заң жоқ, заңмен бекітілмеген, бірақ қарапайым халықтың өз еріктерімен көп балалы болмайды, өйткені ақша көп шығатындықтан. Қазірге дейін сіздерге өте ауырын айттым ғой, енді жеңіл бір үшінші себебін айтайын, ол әрине ауаның таза еместігі. Кореяда барлықтарыңыз естіп жатқан жастар, ауа райын қосып қалсаңыз, химия шаңдар, микро шаңдар толып тұр. Қыс бітіп енді әдемі киімімізді киіп алып, табиғат таза ауаға шығайық десек, маскамен шығуымызға тура келеді. Маскасыз мүмкін емес, себебі микрошаңдар, химиялық шаңдар көп болғандықтан денсаулыққа өте зиян. Сол үшін үлкендер жұмыс істеп кешке үйге келсе, мұрындарының ішқақ бара шаң болып толып тұрады. Ал кішкентай балалар болса, маскамен жүрулеріне тура келеді. Сол үшін де қалтасында ақшасы бар байлар мына бір химиялық шаңдарға шыдай алмай, жақсы Кореядан да дамыған елдерге көшіп кетіп жатыр. Әсіресе атақты адамдар, ақшасы барлар, шетелден үй алып, шетелден көшіп жатқан адамдар көп деп естіп жатырмыз. Әрине, сіздер түсініп тұрған шығарсыздар, Кореяда неліктен микрошаңдар көп, химиялық шаңдар көп, себебі көрші мемлекеттерінен бастап Қытай болсын, Жапония болсын, Кореяның өзінде де завод фабрикалары өте көп болғандықтан, содан шығып жатқан шаңдар, химиялық шаңдар денсаулыққа өте жаман әсер етеді. Сондықтан да кәрістерде рак, давление, қант диабеті сияқты, миға қан құйылу деген сияқты көптеген аурулар осы бір шаңнан пайда болып жатыр деген кәрістердің бір жаңалықтарынан осындай айтып жатыр. Не керек денсаулыққа зиян шаңдары. Сол үшін көбісі әр демалыс сайын таза ауаға, тауға шығып жатады, немесе мүлде шетелге кетіп жатады. Таза ауаға толы Қазақстанымызға мыңда бір шүкір деп айтамын, өйткені қанша жерден дамыған ел болғанмен халқы бір таза ауаға жете алмай жатқан елдердің бірі деп айтайыншы. Байқасаңыздар, мен бүгінгі бейнежазбада барлық нәрсе, үш нәрседе ақшаға келіп тірелді. Кәрістердің өмір сүруінде ақша бірінші орында. Бұл кәрістерде ғана емес, біздің елде де сондай ғой, просто бұл жақта қымбатшылық көп. Қанша жерден айлығыңызды көп алып жатсаңыз да, барлық жерде қымбатшылық болғандықтан өмір бақи ізденіс үстінде болу керек. Өмір бақи бұлар осы Кореяға жұмысқа келіп кеткен жандар жақсы біледі, бұлардың апалары да, аталары да бүкіріп алып, коляска айдап жүріп жұмыс істеп жүреді. Соншалықты өмір бақи жұмыс істеу керек бұл жақта. Бір күн отырып қалсаңыз аштан қаласыз. Шынымен айтамын. Бізде баламыздың жарқын болашағы үшін жолдасымыз екеуміз аянбай күніге жұмыс жасап жатырмыз, жаңа бір нәрсе ойлауға тырысып жатырмыз, жаңа бір нәрсе жасауға тырысып жатырмыз. Әрине тырысып жатырмыз. Бұл қымбатшылық елде де жақсы өмір сүреміз деген ойдамын. Бүгінгі бейнежазбаны соңына дейін көргендер көп-көп рахмет. Барлықтарыңыз үйлі болыңыздар. Іші нәрестенің шуына толы болсын. Бала шағаңыз көп болсын. Саналы балалар көп болсын. Және таза ауада көбірек демалыңыздар деп айтқым келеді. Бар болыңыздар, бай болыңыздар. Барлықтарыңыз жақсы көрем, сау болыңыздар.